Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Мұхаммед Хайдар Дулатидың «Тарихи Рашиди» атты еңбегі қайта жарық көрді. Бүгін Алматыда тарихшылар мен тіл ғалымдары кітаптың тұсаукесер рәсімін өткізді. Құнды еңбек тек қазақ тілінде ғана емес, ағылшын, орыс тіліндегі нұсқаларымен бірге әрқайсысы 4000 данамен шыққан. Сиясы кеппеген туындымен алғашқылардың бірі болып ұлттық арна тілшісі танысты. Тарихи Рашиди қазақ хандығы тарихының түп қазығы. Қазақ тілінде екінші рет жарық көрген ғылымы еңбектің басты ерекшелігі тікелей парсы тілінен тәржімаланған. Тәжікстан, Өзбекстан, Лондон мен Тегеранда шыққан нұсқаларының текстологиялары алдымен толық парсы тілінде талданып, содан соң қазақ тіліне аударылған. Басқа қолжазбалар жинақтадық қой. Соның бәрін салыстырып отырып аударған еңбек қой. Сондықтан бұл жерде ана қазақи ауасын, атмосферасын сеземіз. Бұл аударма бүкіл әлемде, мәселен, ерекше аударма ретінде, ана өзінің мәтіні жақындау аударма ретінде ертең назарға ілетіне сенеміз. Тарихты жасау оңай, оны жазу қиын. Ал жазылған тарихты түсіну одан да қиын. Ғалымдар тарихи еңбектің тәржімасын талқыға салып, әлемнің 7 тілінде жарық көрген нұсқалармен салыстырды. Қайталанбас ірі туындының қайта жазылған қазақша нұсқасын жоғары бағалады. Біздің қазақ тілінен бұрын ағылшын тіліне аударылған, орыс тіліне аударылып қойған, ал енді мынау қазақ тіліне аударылуы бұл осы тәуелсіздік кезеңінде ғана іске асырылып жатыр. Меніңше, бұл Мұхаммед Хайдар еңбегін тура түсінуде, оны халыққа, әсіресе жас ұрпаққа жеткізуде жасалған өте маңызды қадам деп білемін. Кезінде Шоқан Уәлиханов ұлт тарихын, ортағасырлық қазақ тарихын түсіну үшін бір еңбектің орны бөлек деген. Ол тарихи Рашиди. Қанша ғасыр өтсе де бұл кітап өз құнын жойған жоқ. Қайта қазақ халқының тарихи құбыласын айналды. Тәуелсіз қазақ баласы, тарихыңды танығын келсе, тарихи Рашидиді қолың ал. Оқы, ойлан. Амангел Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.